Ал Сеулде өтіп жатқан конгресте Азияның үздік кардиохирургтары бас қосты. Олардың арасында қазақстандық Сейтхан Жошыбаев та бар. Ол жүрек қан тамырлары хирургтер қауымдастығының президенті. Дәрігерлер жүрекке ота жасау үшін қолданылатын заманауи техникамен танысты. Бір-бірімен тәжірибе алмасты. Асаки деген профессормен сөйлесіп, Токиодағы Япониядан келген, соныменен біз бірге жұмыс жүргізетіндей болып келісімге келдік. Белгілі профессор жаңадан ойлап тапқан жаңа операция, ешқандай жаңа өзінің жүрек қабынан алып алып тұрып, жаңа клапандарды жасап, өзіне салатта ауру кісінің өзіне. Ешқандай басқа шеттен шығын шықпайды да. Конгресске қатысушыларды Қазақстандағы тәжірибе қызықтырды. Өйткені жүрекке күрделі операция тегін жасалатын мемлекет әлемде көп емес екен. 2007 жылы алынған президенттің бастауымен алынған программа кардиология, кардиохирургияны дамыту сол 3 жылдың ішінде көтеріліп, түгел облыстың орталықтарында кардиохирургия ашылды да. Оның үстіне аяққа осы 6-шы жыл болып бара жатыр, 5 жыл өтіп кетті, өтті. Бірінші жолы сәтті жүрек алмастыруларда болды. Бұның барлығы әзір түгел жер жүзіне белгілі. Биыл болатын болса, дүниежүзілік сентябрь айында бізде конгресс болады, дүниежүзілік Юрий Владимирович Пия бастаған центрде. Ол біздің Қазақстан мемлекетінің деңгейін өте жоғары көтерілгені.